Жалпы дайындығым жақсы болып табылады. Күнде мектепте сағат 3-тен 5-ке дейін дайындық жұмыстары жүреді. Мектепке оқушылардың көбісі түгел қатысады. Кейбірі сырттағы дайындыққа қатысса, кейбірі көбісі мектептегі дайындыққа қатысады. Жақсы. Таңғы сағат мектепке таңғы сабақта келгеннен бері кешкі сағат 5-ке дейін мектепте жүреміз. Ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындық жұмыстары жүреді. Әрине кішкене қорқыныш бар, бірақ біздің мұғалімдер барлық жұмыстарды жүргізіп жатыр, сондықтан дайындығымыз өте жақсы деуге болады. Енді мықты қатты дайындық жоқ. Былай айтып демалып жүрмін соңғы кездері. Ендіға дейін бас демалдым. Сосын енді бұйырғаны болар енді. Ала берсе өтеміз. Бұйырмаса өтпейміз. Қара жұмыс деп жүре береміз. Дайындығым алтын белгіге үміткермін. Өте жақсы деп айта аламын, себебі алтын белгіге үміткермін. Және де осы алтын белгімді қорғап, жоғары балл аламын деп ойлаймын. ұбт-ға дайындығым жақсы. Осы ай сайынғы психологиялық тренингтер жүргізеді. Күнделікті апта сайынғы күн сайын әр пәйім бойынша дайындық жүргіземіз кешкі 5-ке дейін. ұбт-ға дайындығымыз жақсы. Ұлттық бірыңғай тестке өте дайындығымыз өте жақсы деп айта аламын. Осы әр мұғалім бізге өзінің көмегін тигізіп, осы қателіктеріміздің барлығын қайтадан дұрыстап, келесіде оны жаңағы қайталамайтындай етіп, біз өзімізді үйретіп жатыр. Және де бізде өзімізді тануға байланысты кейбір тренингтер жүргізіледі, біздің өзіміздің психологиялық жағдайларымызға байланысты. ұбт-да енді біз алда келе жатқан ұбт-ны жақсы тапсыруға біз міндеттіміз, яғни жоғары оқу орнына түсіп, өзіміздің қалаған мамандықтарымызды аламыз деп ойлаймыз.